Bugün Nur Otan Partiyası Şimkent Kalalıq filialının müşeleri Buxaralıq Akparat Kurallarına suhbat berdi. Suhbat barısında keşegi ötken Bilik Partiyası'nın kezekten tıs 22-ci sezinde aytılgan mağızdı meseleleri qozğaldı. Bol rette partiyanın jaŋ atauğa iye boluı köpşilikti taŋırqatqanı jasırın emes. 23 yıllık tarihi bar Nur Otan Partiyası'nda odan özge ne özgermek? Toğıraq ertesin tarqatıp aytsın. Быйыл Нур Отан партиясына 23 жыл. Бул тусту атауы апсетте өзгерген жаңа партия быйыл жаңа жүйемен жұмыс атқармақ сыңайлы. Бұған дәлел Аманат партиясының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаевтың кешегі айтқан пайымы болып отыр. Дәлірек айтсақ, жиында мемлекет басшысы көз бояушылыққа жол бермеуіміз қажет деп дөп айтты. Сонымен қатар қағаз бастылық жұмысын сырып, нағыз жұмыс атқарылуы тиіс деп ескертті. Аты өзгерген партияның енді заты да өзгермек. Бюрократия жойылып, мәжіліс пен мәслихаттың фракцияларында қызметтер жанданулары қажет. Одан бөлек қоғамдағы мәселелер әлеуметтік желілерде емес, депутаттармен бірге парламент мәжілісінде талқылануы тиіс. Осылай деген мемлекет басшысы депутаттарды да сынға алып өтті. Ал Нұр-Сұлтан қаласында айтылған бұл мәселелер Шымкент қаласындағы партия мүшелерінде алаңсыз қалдырмады. Бұл тұста Шымкент қалалық Аманат партиясының мүшелері президент жүктеген міндет бойынша жұмыс атқарамыз деп отыр. Бұл аты өзгергенмен партияның заты қалай болады деген әңгіме неғып отыр. Бұл жерде бірінші партияның құрылымы, екінші жарғысы өзгеріс болады деп күтіп отыр. Birinci kurulumda, misal bunun Nur Otan Partiyası'nın birinci orınbasarı, orınbasarı deyken adım olsa, şimdi cevaplı hatçı deyken olaydı. İkinci, Qoğamdı Qabıldau kengeslerinde, Qoğamdı Qabıldau kengeslerinde kurulumlarını özgertemiz deyip otur. Üçüncü aytıp ketetin närse, bul kadirgi cevaplı hatçı Asqat Oralıp aytuuna sönetin bolsa, onun aytuu boyunca, misal kadir birinci Qaysar деген жоба құрамыз дейді. Бұл жерде жастарды патриот тәрбие беру мәселесімен толық айналысамыз деп отыр. Бұл әрине қажет нәрсе. Себебі қазір білесіздер, саясатта идеологияның ақсап тұрғандығы көрініп отыр. Сондықтан бізге жастарды идеология бойынша тәрбиені күшейтуіміз қажет болып тұр. Екінші өрлеу деген жоба құрамыз деп отыр. Бұл жоба бойынша ауыл жастарды тартамыз деп отыр. Ауыл жастар қазір білесіздер, жұмыс жоқ, жоғары оқу орнына түсе алмағандар бар. Олардың бәрі жастарды тартып, жұмыспен қамту, басқа да мәселелер бойынша қолға алынады деп отыр. Өздеріңізге белгілі, 1 наурызда Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемел Тоқаевтың бастамасымен партиямыздың кезектен 22-ші съезі өтті. Енді съезде өте құнды пікірлер айтылды. Енді жергілікті жерлердегі біздің аймақтық, аумақтық филиалдарға да партиямыздың көптеген тапсырмалары берілді. O жерде съездің қорытындысы бойынша бізде айтатын мәселеміз қазіргі сәтте мына 7 басымды айқындап берді. Осы жылдың 21-нің басында сайлау өткен болатын. Осы жерде партиялар арасында тізім бойынша осы жерде біз біріншіден сайлау алды бағдарламамызды және оны іске асыруда жол картамыз негізі бекітілген болатын. Сол бойынша біздің жергілікті жерлерде барлығын жүзеге асыру мақсатында қоғамдық кеңестер құрылған болатын. Мына біздің енді аймақтық деңгейде 11 қоғамдық кеңестер жұмыс жасай бастады. Осы 11 қоғамдық кеңестің қазір кезеңде барлық жұмыстарын алға ары қарай жалғастыратын болады. Екіншіден бізде мынау халықпен кері байланыс деп жатамыз ғой. Осыны біз басшылыққа алу керек деп есептейді. Өйткені мынау өткендегі наразылықтар болсын, болмаса қандай да бір азаматтардың талап тілектерін біз басшылыққа алу кезінде біз олармен нақты жұмыс жасауымыз керек. Енді біз әлі де реформалар жасалынады. Яғни біздің партиялық филиалда бүкіл партия құрылысында құрылымда өзгерістер болады. Жаңа форматқа көшу әдісінде енді көптеген мүмкіншіліктерді пайдалануымыз керек. Өйткені партияның әлеуеті мықты. Қай саласынан болса да біз бұны ары қарай жалғастыратын боламыз. Осы бағытта жұмыс жасайтын боламыз. Енді біз енді халықтың бізге деген сенімін одан ары біз артқызатын боламыз. Кешегі жиында айтылған мәселелер жас отандықтарды да жай қалдырмады. Бүгінгі күні Жас Отан жастар қанаты мүшелері Аманат партиясының ырқыменен жаңа жобаларды жүзеге асыратындарын айтты. Нұр Отан партиясының 22-ші съезінде айтылып өткендей, осы модернизациялау бойынша біздің 7-ші басымдықта Жас Отан жастар қанатын жетілдіру болып айтылды. Осы біз қазіргі таңда жас көшбасшыларды осы ұйымға тарту, сонымен қатар ауылды аймақтарда орналасқан
жастарымызды өрлеу жобасына іске қосуына бірге жұмыс жасауға шақыру 14 жас пен 35 жастағы жастардың барлығын отансүйгіштікке баулайтын жаңадан қайсар патриоттық жаңа жобасын іске асыруды бізге осы алдағы уақытта жұмыс жасауды талап етті. Жаңа Қазақстан, жаңа партия, жаңа үкімет. Алдағы уақытта ел болып оң өзгерістерді күтеміз. Шапағат Уәлиханқызы, Нұрберг Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.